Жалғастырамыз. Елімізде инфляция өсіп жатыр. Ұлттық банк төрағасының айтуынша, ол қымбатшылықтың кесірінен өсуін жылдамдатып, 8,9%-ға жеткен. Әсіресе 13 өңірде жағдай мәз емес. Бүгін үкімет еліміздің 9 айдағы әлеуметтік-экономикалық саладағы жұмысын қорытындылап, көрсеткіштерді жариялады. Тілшіміз тарқатып айтсын. Пандемияның кесірінен кергеткен көрсеткіштерді қалпына келтіру кезек күттірмейтін мәселе, бірақ инфляция ырыққа көнер емес, өсіп барады. Белгіленген межеден асып 8,9%-ға жеткен. Ұлттық банк төрағасының айтуынша, бұған қант, жұмыртқа, тауық пен сиыр еті секілді әлеуметтік маңызы бар тауарлардың 10%-ға қымбаттау әсер етіп жатыр. Дизель бағасының көтерілуі де жығылғанға жұдырық болды дейді. Қыркүйекте дизель отынына бағаның өсуі 3,8%-ті құрады. Ал жекелеген облыстарда 10%-ден асты. Өндірістің өсуіне, сондай-ақ экспорттың тоқталып тұруына қарамастан, инфляциялық қысымды күшейтетін және басқа тауарларға жанама әсер ететін дизель отынының тапшылығы байқалады. Досаев инфляцияны ұстап тұру үшін өңірлерде азық-түлік қымбатшылығына жол бермей, түрлі тауар тапшылығын болдырмау керек дейді. Десе де бұған қарамастан экономикалық өсім қалпына келе бастады. Ұлттық экономика министрінің айтуынша, жалпы ішкі өнім 9 айда 3,14%-ға өскен. Әсет Ерғалиевтің сөзінше, карантиндік шектеулер жеңілдетілгелі барлық сала бойынша тұрақты өсім бар. Әсіресе өңдеу өнеркәсібі мен қызмет көрсету секторында алға жылжу байқалады. Десе де бұл жеткіліксіз. Жұмысты жандандыру үшін үкімет басшысы инвестиция тартуға жетті. Қызмет көрсету секторы да карантиндік шектеулердің азаюына байланысты сенімді түрде қалпына келіп жатыр. Құрылыстың өсу қарқыны 9,7%-ға деңгейінде. 9 айда елде 14 миллион шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 8%-ға көп. Іскерлік белсенділікті одан әрі қалпына келтіру және сапалы даму үшін инвестициялар тарту жұмысын жалғастырып, одан әрі күшейтудің маңызы зор. Сондай-ақ премьер қымбатшылыққа қарсы күресті күшейтіп, инфляцияны тежеуді тапсырды. Әрі бұл істі қатаң бақылауда ұстайтынын ескертті. Досжан Маратұлы, Ұлттық арна.